Алейкум, достар! Сынлайф арнасына қош келдіңіздер, достар. Уф, дәуге тау қазір. Не, достар, короче, менде творческий режим бар, мен сатып алдым ана дәу Стив қой. Короче, достар, міне, оның қонақ бөлмесі. Қонақ деген, иә, солай, қонақ бөлмесі ғой. Ал, достар, мен мына осы менің құр көріп жүретін жерім. Міне, анау астыда андай бар, мынандай. Енді не көруге болады? И және де жайлап түсіндіріп кете берейін. Достар, бүгінгі видеода блог, короче, Стивтің үйін түсіремін. Міне, достар, осындай гүлі бар, гүлдер, гүл не істейді. Және де ана жағында онша дым жоқ. Ал мынау, осыны түсінбедім негізі онша. Не мынау? Типа үй сияқты ғой. Ананы, мынаны онша түсінбедім. Ал мынау суреттер, бала ұстап тастама. Короче, мынаны білемін, достар, ойыншық паук, ой, попугай, иә, бірдеңе, мысығы ма, сондай тұрады. Бірақ бұл үйде мен тұрамын. Қараңыздар, мынау желдеткіш. Ойбай, мынаны қараңыздар. Ойбай, ой, ойбай, достар, желдеткішін қараңыздар, не деген күшті! Достар, ана арттағы дауыстарға мән бермеңіздер. Мынау, короче, анда машина тұрақ қоятын жер ғой, сондай. Мынау, міне, машина, осы менің машинам негізі. Ана адамнан ұрлауым, бірақ ішіне кіре алмаймын өзім дейсің, прикинь. Так, достар, мынау негізі шынымен де мынау менің үйім. Әлі ішіне заттар қоймадым, себебі заттар төбесінде менің, иә. Ал анау суреттер. И, достар, мынау ана гүлі, мынау светильнигі, мынау сондай, мынау телевизоры. Астында оның мынандай бар. Бұны астына не қоятынымды да білмей жатырмын. Мына колонка, мына сол, осылай шығамын ғой мен. И, достар, мына жерге келдік. Мына полка, короче, ашылып тұрған. Мынау, достар, ана кім біледі, короче, да. Мысалы, мен мынандай, мынандай, осындаймен атады негізі дәу түрі бұның. Короче, мынаның дәу түрін атады. Міне, былай көрдіңіздер ме, достар? Короче, осылай атады. И оны білетін шығарсыздар деген ойдамын. Мына, достар, мен тамақ, қарным ашып қалыпты, жеп алайын. Иә, достар, мынау қай бөлме екенін білмеймін, әйтеуір мен осы бөлмеде жүрмін. Короче, иә, ана дәудің көзіне көрінбей, көрінбеу керек. Короче, мынау жаңа жылдың несі сияқты ғой, бірақ әлі жаңа жыл онша келмеді. Мына жерде, достар, паркур етіп керек па? Так, это да. Қазір, достар, тур істейміз да, тур істейміз да. Мысалы, мынандай ғой. Оп, оп, ой, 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 опа. Короче, иә, не та, үйді толық таныстырдым деп ойлаймын. Міне, достар, мынау светильнигі. Осы жерден тұрып қарауыма болады, бұл жерге шығуға да болады тіпті. Достар, ана жер не істемеппін. Короче, мына жерде гүлдері тұрады, мына жерде кітаптар тұрады, мына жерде кітабы тоже, мына ойыны ғой, ойыны. И мына жерде тоже гүлдер, и мына жерде телефоны ма, сондай, Nokia ма. Короче, ана жерде андай DVD, мынау не, ана жерін ашып, сондай, короче.